Жаз келіп, күн ысып, өңірде шомылу маусымы басталды. Суға түсіп салқындап, демалғысы келген тұрғындар рұқсат етілмеген жерлерден шомылып, толқынмен ағып кетіп, соңы қайғылы оқиғамен аяқталып жатқандары бар. Осыған орай, қаламыздағы Қарашық өзенінің бойында қауіпсіз жаз атты акциясы өтті. Өзен бойында шомылып жүрген тұрғындар мен балаларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, сақтық шараларын Түркістан қалалық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары көрсетті. Кіммен жүрсің қазір? Өзің жалғыз шомылып жүрсің ба? Қасында кімдер? Інілерім. Тенежеге барып атқан жоқпыз. Осы шетте жүзіп жүрік. Ағаларымыз мен ереже сақтап. Қай жақтың тумасысың? Түркістан. Түркістан. Осы Түркістан. Нешінші сынып оқисың? 4. 4 каникулға шықтың? Иә. Біздің қазіргі таңда мына жүргізіліп жатқан рейдтік іс-шараларымыз қаламыздың және халқымыздың тұрғындарының қауіпсіздігі үшін. Мына қаламызда суға түсуге арнайы арналған орындар бар. Бассейндер, жас балдарға түсуге арналған бассейндер, тереңдігі 30 сантиметрлік. Оған арнайы жаңа құтқару баллондары бар өзінен түсетін. Суда қауіпсіздік жилеткілері бар. Арнайы халқымызға айтарымыз, сонда жерге түсу өте тиімді, әрі қауіпсіз. Ал мынандай аталған орындар суға түсуге арналмаған орындарда суға түсу бұл өте қайғылы жағдайға әкеп соғады. Сондықтан бұл жерде судың тереңдігін, судың астында не бар, не жоқ екенін ешкім білмейді. Сүңгуге болатын жерлері бар, болмайтын жерлері бар. Сондықтан қауіпті сақтауға шақырамын. Мына әсіресе біз Қазақстан оңтүстік өңірі ғой, бізде күн жылы барлық семьялар, жастар демалуға суға кетеді. Сондықтан айтарымыз, белгісіз белгіленбеген орындарға суға түсуге тыйым салынады. Басқа ешнәрсе жоқ айтарымыз. Өңірімізде суға түсіп қаза тапқан жандардың саны күн санап артып барады. Соған байланысты төтенше жағдай қызметкерлері суға түсу маусымында барынша сақ болуға шақырады. Оның ішінде рұқсат етілмеген су маңайында шомылуға болмайды. Облысымыздағы 18 демалыс аймағының иелерімен меморандумға қол қойылды. Осы жақын кездері демалыс уақытында қазіргі таңда оқушыларымыздың барлығы демалыста. Ал полиция департаментінің қызметкерлері, азаматтық қорғау қызметкерлері сонымен қатар еріктілермен демалыс күндері қарқынды түрде осы барлық облысымызда орналасқан су айдындарында үгіт насихат жұмыстары ары қарай жалғасын табатын болады. Жалпы біздің облысымызда қанша осындай шомылу орындары бар және олардың қаншауы ережеге сай талапқа сақталған? Сонымен қатар осында ереже бұзатын азаматтарға қандай шара көріледі? Қазіргі таңда облысымызда біздің есеппен 147 шомылу орындары бар. Оның 99-ы жабдықталмаған. Және сонымен қатар тексеру барысында, анықтау барысында 249 қауіпті учаскелер саны анықталып отыр. Жаңа айтып өткендей, полиция департаментінің қызметкерлерімен рейдтік шаралар жүргізілетін болады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде 364 және 440 баптарда осы қауіпті жерлерде, бекітілмеген жерлерде, сонымен қатар қоғамдық жерлерде спирттік ішімдік ішіп жүргендер бойынша тәртіптік шараға тарту жұмыстары жүргізілетін болады. Аптап ыстықтан салқын суға түскісі келгендерге арнайы рұқсат етілген жерлерде ғана шомылып, балаларымен қатаң қадағалау жасап, сақ болуларын ескертеміз. Бағдат Ерсейісов, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан.